Гомештан, гомештан, мен сені жейм. Достор, қарасаңар, чынеле бұл бұйым гомештан оқшош екен. Мұны ойыншықта ойлап жатасыңар, бірақ бұл ойыншық емес. Қадымкіле гүл өстіруші челекче. Қарасаңар, ішінде тешікчелері бар. Бұл бұйым қайсы жақтан шықты да ойлап жатасыңар? Заводтан бұл? Жоқ. Принтердің жардамы мен шығарылып тұр. Елестетсеңер? Қызық екен. Балдар, қызықтың бары 3D принтерде екен да. Елестеткіле аның жардамменен арғандай бұйымдарды шығарса олады. Мисалы, ойыншықтарды, сувенирлерді, идиштерді, жада қалса емеректерді да. Ең қызығы азыр үйді да 3D принтерменен салып қойса болады. Ова, ұшынтеп, қиналва әлі. Бірақ мен үшін барынан таңғалыштығысы бұл техниканың жардамменен тамақты дайырдалады. Қан тіп-тіп жатасыңар бұл? Жоң ғана, азықтарды принтердің ішіне салып, берегідей дамды пиццаны бір заматта бұшырып қойса болады. Мұна саға. Достар, қарағылачы, бұл жақтағы бұйымдардың бардығы 3D принтерден шығыптыр. Космонавт, бүркіт, ракета, робот, айтор, толтыра. Келгілі азыр біздағы бір соның бұйымды 3D принтердің жардамменен шығарып көріз. Достар, ең бірінші біз шығара тұрған ойыншығымыздың моделін таңдап алшығыз керекен. Бұға бізге азыр Никита жардам береді. Саламатсыз ба, Никита? Мына қарағылайшы, бір топ ойыншықтар бар екен. Біз бұл жерден кемені таңдап алайық? Никита алғач компьютерден кеменін моделін іштеп шығады. Бұйым чоңырақ болса, көбірек уақыт керектеледі. Біздің кеме өз болса, тыпыйған чақан кеме. Ал 29 минутта дайыр болады. Мына Никита принтерге тапшырма берді. Қызық, а кеме өз емнеден жасалады? Достор, мұны джипте ойлап атасыңар ба? Бұл атайын желім екен. Ал қадымкелі жүгіруден жасалған. Елестеткіле, тау ұшыл джиптен мұна ұшындай соның бұйымдар 3D принтерден шығарылады екен. Ова, балдар, біз жақшы көріп жеген жүгіруден желім жасалады. Аға арғандай бойықтарды қошып, түрді түстерді алса болады. Еме бұл айлана чөрегі зиян келтірвеген пластик жүйінен қалыған бұйымды 3D принтер шығар береді. Біздің кеме олсы ақ түсті. Қана башталды. Ай, достор, 3D принтердің іштегені аябай қызық екен. Азыр бұл жерде біздің кеме басылып шығарылып атады. Мұның іштегенін біз атайын ұлдамдатқан камераменен көреміз. Мына саға, принтердегі жанағы біз айтып жатқан жүгіру желімі 230 градуста ерітіліп, қатмар-қатмар қылып кемені дайырдап жатады. Балдар, мен бұға чейін бұл кеме 3D принтердің жардамменен шықты десе ішенмей емесмін. Бірақ азыр өз көзімменен көріп ішендім, қарағылайшы жүп жылу екен. Еме бұл ақ кемені көлге саяхатқа қойерсек болады. Арқыл роботтар, кішінеке айкелдер, жануарлар, ойыншықтар – бұлардың барын бұл принтер шығарған. Мұндай техника Қырғызстанда азырынша біреу ғана. Алғайда деп сұраған жатасыңар ба? Қасымалы Байлинов атындағы Балдар жана жаштар кітапханасында. Бұл жақта кітапхана оқуастан, шығармашыл лабораториядан 3D модельдеу менен алектенсе болады. Ең башқасы мұның бары бекер. Бұл жаққа айрым балдар келіп, 3D модельдеу бойынша өз долборларын сынышташады. Мына азырда алардың бірі талқыланып жатады.
Ким билет, балким силер да ойлоп тапкан өзгөчө бир моделиңер бул жактагы 3D принтерден басылып чыгат. Кызык экен. Биринчи 3D принтерди Чарльз Халл деген инсан 1986 жылы эле ойлоп тапкан. Бул техниканын жардамы менен бүгүнкү күндө айрым дарылар да басылып чыгат экен. Баса, 3 өлчөмдү басып чыгаруу эң биринчи кино тартууда колдонулган. Мисалы, космос каармандары, ар түрдүү монстрлар 3D принтерден чыгат. Атактуу темир кишинин костюму да ушундай принтерден басылып чыккан. Эстеп кал. Кана эстеп көрөлү. 3D буюмун жасоо үчүн кандай желим колдонулат? Туура, айлана чөйрөгө зыян келтирбеген желим. Ал эмнеден жасалат? Ооба, жүгөрүдөн. Биринчи 3D принтерди ким ойлоп тапкан? Азамат Чарльз Халл. Достор, эгер силер дагы 3D модельдөөгө кызыксаңар, анда бул чыгармачыл лабораторияга келгиле. Бул жактан сиздер модельдөөнү үйрөнө аласыңар. Эң башкысы, мындай кыргыз тилинде дагы программалоо туурасында көп китептер бар. Анан өзүңөр 3D принтердин жардамы менен ар кандай буюмдарды чыгарсаңар болот. Эң башкысы, бул аябай кызыктуу.